Бүгін Түркістан облысынан 21 сарбаз әскерге аттанды. Олар Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданында отан алдындағы борышын өтейді. Бұған дейін күзгі науқанда тағы 217 бала әскерге аттанған болатын, алдағы қазан айында 40 жігітті әскерге аттандыру шаралары жүріп жатыр. Айта кетейік, көктемде біздің өңірден тағы 4500-ге жуық азамат әскерге аттанған болатын. Біздің өзіміздің бірінші қазаннан бастап қарулы күштер қатарына 1120 бала бізге тапсырма берілген. Қазір уақытта солардың зерделеу жұмыстары жүріп жатыр. Бірінші, екінші командаларға балдар толықтай зерделеп біттік. Бүгінгі таңда қазіргі жиналып жатқан себебіміз бүгін Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетіне мандат комиссиясы 21 бала қазір кетейін деп жатыр. Жас сарбаздардың көңілі көтеріңкі, өйткені отан алдындағы борышын өтеу азаматтық міндет деп біледі олар. Әскери өмірді армандап жүрген азаматтың бірі Ерсұлтан Құрбан, Мақтарал ауданының тумасы, дене шынықтыру саласы бойынша оқу бітірген. Әскерге барып, осы салада жұмыс істегісі келетінін айтады. Осы бала кездегі арманым әскерге бару, мен орындауға келіп тұрмын осы жерге. Жалпы осы әскерге бару арқылы осы контрактымен қалу не ойдамын, сон бала кездегі арманым жүзеге асыру. Да, мұмышым. Атанамым, әкешемнің батасын алып, бос әскерге келіп тұрым, яғни